Аргентинада президент Маурисио Макри үкіметі билік басына келген 8 айда 194 мыңнан астам адам жұмыссыз қалды. Бұл мәліметті елдің саяси үнде орталық жария етті. Екі қолға бір күрек таппай жүргендердің дені құрылыс, металлургия, көлік және тамақ өнеркәсібінің өкілдері болып шықты. Маурисио Макри Аргентина президенті болып өткен жылдың аяғында сайланған еді. Ол елді дағдарыстан алып шығу үшін бірден түбегейлі нарықтық реформалар жүргізе бастады. Бұл шара әуелден ақ көпшіліктің наразылығын тудырып, содан бері оған қарсы ереуілдер ел ішінде басылмай келеді.